Бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысы бір минуттық үнсіздікпен басталды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің иелігіндегі әскери көлікті ұшақтың құлауы халықтың қабырғасын қайыстырды. Жуырда ғана қабылданған мемлекеттік шекара туралы заңның жаңалануына зор үлес қосқан еліміздің шекара қызметі бастығының уақытша міндетін атқарушы полковник Тұрғанбек Стамбеков пен ұшақта бірге болғандардың қазасы орны толмас қайғы. Депутаттар қара жамылып қалған отбасыларға көңіл айтты. Бұл оқиғаға қатысты қандай да бір пікір білдіру қиын. Десе де әскерилердің ұшу қауіпсіздігін қамтамасыз ету керектігі айтылды. Өздерінен ден жақындарын жоғалтқан семьялардың отбасыларының бәріне қайғыларына ортақтасып көңілімізді айтамыз. Бұл енді тек қана сол семьялардың емес, бүкіл еліміздің, бүкіл біздің азаматтардың өткен трагедиясы. Сондықтан енді қазір енді мүмкіндігінше біздің енді еліміздің азаматтары, халқымыз осы біздің енді қайтыс болған шекарашылардың семьяларына бір көмектерін берулері керек шығар. Нормативтер бар, әртүрлі ережелері бар, соларды қарап енді солардың ішінде енді осындай бір жағдайларды болдырмауға қатысты документтерді тағы қарап соларды бір жетілдіру керек шығар деп өзіміз ойлап отырмыз. Бүкіл әуе ұшқыр әскери әуе ұшу самолеттерін вертолеттерін бір адам қолында бар, ол қарулы күштерінде. Мысалы қарулы күштерінде диспетчерлер бар, ауа қаптық ұшақтарды байқауға алатындар бар, көп практика өткен лётчиктер, ұшқыштар да бар. Сосын бұны сол қолға бір жерден не болса, онда оқу болуы мүмкін емес еді деп ойлаймын.